Енді екінші сұрағыңыз, жаңағы көп жылап, өзінің айтқанын орындатқанша жылай беруіне байланысты айтатын болсақ, бұл негізінен 2 жастан бастап балаларда басталатын бір психология деуге болады, жас психологиясы. 2 жастан бастап балалар өздерінің ата-аналарына сөзін тыңдатуға бастайды, тыңдатуға тырысады. Яғни, мысалы, сіз тамақ іш деген кезде, мен жоқ, бұл тарелкамен ішпеймін, бұл қасықпен жемеймін деген секілді өзінің жаңағы қалауын диктовать етуі, айтуы, орындатуға тырысуы, бұл ата-анаға сөзін тыңдатуға тырысу процесі болып есептеледі. Біз әрине бастапқыда жоқ деп айтамыз, жоқ осы тарелкамен ішесің, осы қасықпен жейсің деген секілді айтып жатамыз, бірақ та өкінішке қарай бала жылап жаңағы өзінің мінезін көрсетіп қарсылығын білдірген кезде көптеген аналар немесе әкелер жаңағы мейірімді жүректері шыдамай балаларының айтқанын орындап қоя қояды. Яғни тарелканы ауыстырып береді, қасықты алып береді, немесе басқа сұраған нәрсесін жылады екен деп істейді. Осылайша балалар жылауды қару ретінде қолдана бастайды. Яғни не дейді? Мен жыласам, әкешеме сөзімді тыңдата аламын. Осылайша әрқашан жылау арқылы өздерінің қалауларын орындататын болады. Бұл дүкенге барғанда да сондай. Дүкенге барған кезде бір нәрсе алып бер дейсіз, жоқ дейсіз, бала жер тепкілеп жылай бастаған кезде, ой бұл елден ұят болды дейсіз де, бірден жаңағы айтқан нәрсесін алып бере қоясыз. Осылайша бала алғызғанша жылайтын халге келеді. Сондықтан біздің сіздерге ұсынысымыз, бала тәрбиесіне байланысты тұрақты болуларыңыз керексіздер. Яғни балаға сіз жаңағы жоқ болмайды, яғни дүкенде алып бермеймін дедіңіз, немесе осы тарелкамен ішесің деген секілді жоқ деген болсаңыз, онда сіздің сол жоқ деген жауабыңыз жоқ болып қалуы керек. Яғни бала жылады екен деп, сіздің жауабыңыз ияға ауыспау керек. Бала жылады екен деп, оның қалауын орындамауыңыз керексіз. Егер бала жылады екен деп, қалауын орындай беретін болсаңыз, онда бала әрқашан жылау арқылы өзінің қалауын орындатуды үйренеді. Бұл 2 жаста басталып, ары қарай кете береді. Қазіргі 6 жастағы сіздің қызыңыздың жылауы да негізі сол 2-3 жаста бастау алған оның әрекеті деуге болады. Сізге ұсынысымыз, қазір тұрақтылыққа бастаңыз, жоқ деген кезде балаңыз жыласа да қалауын орындамаңыз. Яғни, егер оның даму процесіне байланысты қалау болмайтын болса, жаңағыдай жай ғана бір каприздік қалаулар болатын болса, оны орындамаңыз, бірақ орындамаңыз дегенде де ешқандай ашуланудың, ұрсудың, айғайлаудың қажет жоқ. Тек қана сабырлы қалпыңызды сақтап, жоқ деп қана қоюыңыз керексіз. Осылайша біраз уақыт бұл жағдайды жалғастырсаңыздар, балаларыңыз алдағы уақытта жылау арқылы ата-анама сөз тыңдата алмайды екенмін деген нәрсеге көз жетеді, және де өз қалауларын жылау арқылы орындатуға тырыспайтын болады. Енді бұл кейбір кездерде 6 жасқа келген бала болғандықтан бұның жылау ұзақтығы 10-15 минутқа дейін созылып жатуы мүмкін. Сіз қаншалықты оны үйреткеніңізге байланысты. Менің сіздерге ұсынысым, 10-15 минут созылса да сәл кішкене күтіңіздер, жыласын, жылау арқылы қалау орындалмайтындығын түсінсін деп ойлаймын. Жоқ, жылата алмаймыз, біз оны оның айтқанын орындаймыз деген секілді ойлайтын болсаңыздар, мен сіздерге айтайын, жасы өскен сайын балаңыздың талабы да ұлғая береді, талабы да өсе береді. Яғни алдағы уақыттарда сізден дүкеннен бір нәрсе сұрамайды, немесе дүкендегі 100 теңгелік бір шоколадты сұрамайды, сізден не сұрайды? iPhone 7 сұрауы мүмкін. Оған сіздің жағдайыңыз келмеуі мүмкін, немесе сіз оны дұрыс деп таппауыңыз мүмкінсіз. Сол кезде бала өзінің жаңағы үйренген әдісімен не істейді? Сізді қорқыта бастайды. Яғни үйден кетемін деуі мүмкін, немесе өз-өзіме қол жұмсаймын деген секілді әртүрлі жағдайлар болуы мүмкін. Бұл біздің тәжірибемізде кездесуде, яғни бізден сұралған сұрақтарда біз бұл секілді жағдайлардың бар екенін көрудеміз. Сондықтан сізге ұсынысымыз, бала тәрбиесінде тұрақтылықты танытуды ұсынамыз.